мысалы мұсылман адамның ақидасы дұрыс болмаса құран намазы оның жағдайы қалай болады? Енді ол жерде жаңағы дұрыс болмаған кезде ол жаңағы мысалы егер діннен шығарып жіберетіндей бір теорияда болмаса ол иншалла сауабын алады да жаңағы мысалы. Мысалы үзір бұл мысалы ол ақиқатында Құдайды жаңағы кемелдікпен сипаттауды мысалы білмеген болуы мүмкін. Мысалы ол сондықтан мынадай нәрсені айтқан ғалымдар. Егер адам күнәні істеуге байланысты мұсылман адам Құдай көріп тұр деп күнәні істесе деген ол үлкен қателікке ұрынды дейді. Құдай көріп бірін не істейсің деп істеді. Әл енді Құдай көрмей тұрған шығар деп істесе ол діннен шығады деп бірде. Қой енді күн батсын қазір енді ешкім көрмей тұрғанда Құдай сақтасын, Құдай бәрін көреді. Оған күндіз түн деген нәрсе жүрмейді Құдай тағала. Ол бізге ғой жаратылыстың қасы. Түн болса көрмей қаламыз. Жаңа сол сияқты. Сұрақ бар ма? Ау. Абай Құнанбай ғалым болған. Матруди болған. Ханафи болған. Окс. А, окс не деді? Жаңа ағамыздың темасына келет, жаратқан адамзатты махаббатпен дейді. Абай айтып отыр, Алла Тағала адамзатты махаббатпен жаратты дейді. Неге сіздерге сұрақ? Имам Тахауи не деді? Алла Тағала адамзатты жаратылысты іліммен жаратты дейді. Келесі дәрісте оны сұраймын. Қанағатты жауап бергендеріңізге иншалла кітабымды беремін. Сұрақ бар ма? Келеді ол. Аршы ол мысалы біреулер кейбір риуаяттағы келген жәннаттың патологы деп есептейді, күмбез тәрізді деген. Ал енді жалпы ақида мамандары айтады, ол Алла Тағаланың ең үлкен жаратылысы деп қабылдап тоқтау деген. Раббул аршил ғазим, ұлы аршының иесі дейді Алланы. Сіздер ме? Аршыдан үлкен жаратылыс жоқ. Ал аршы не? Оны ешкім білмейді. Сіздер ме? Ол біз бір жұлдызбен бір жұлдыздың арасы миллион жыл. Ал енді сіз аршыны есептей беріңіз, ол басқа нәрсе. Сіздер ме? Ал енді Курси. Курсиге қатысты жаңағы ол жаңағы кейбір адамдар айтады, аршыны тақ деп алған. Мынадай тақ. Ал Курсиді сол жаңадан баспалдағы дейді. Сондықтан олар айтқан жаңағы ол аршыда Құдай отырады, екі аяғын жаңағы Курсиге қойып отырады деген. Солай түсіндіргендер болған. Жаңа бауырларымызға Курси деген не десе Алла Тағаланың екі табанын қоятын жер дейді. Мынадай жер міне. Баспалдағы деген. Сондықтан ол жаңағы пайғамбарымыз сасын жеті қабат аспанның бір-бірінің жанында сақина сияқты ғана сахараға тасталған. Ал енді осы жеті аспанды алып күрсінің жанына тастасаң сақинадай ғана болып қалады сахараға тастау. Ал енді осы жеті аспанды күрсімен қосып аршының жанына апарсаң ол түк болмай қалады деген.